Алматыдағы Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрында көктем бүрлері жыр мүшәйрасының жабылу салтанатына арналған поэзиялық кеш өтті. Өлеңге таласы бар жас ақындардың тұсауы кесілген жыр кешін Тамшы ғылым және мәдениет қоғамдық қоры ұйымдастырған. Кеште поэзиялық композициялар мен театрландырылған көріністер қойылды. Әлия Іңкәрбек, Нұрсәуле Сәулет, Еркін Исахан сынды жас таланттар марапатталды. Сөздің қадірін білетін халық болғаннан кейін осы Тамшы қоры жыл сайын осындай жыр мүшәйрасын ұйымдастырып тұрады. Болашаққа үлес қосатын үлкен жыр мұхитына жол алған ақындардың өздерінің ұсынған жырларын тыңдадық. Бүгін міне өздерінің ішкі дүниелерінен шыққан бір терең сырларды ортаға салып, өз заманына сай небір жақсы әдемі жырларды ортаға салды. Бізге ұнады, әділ қазыларға да, халыққа да жақсы қабылдады.